Қыздармен қалай танысуға болады? Иә, қазіргі таңдағы көп жігіттердің басты мәселесі осы. Ал кейбір жағдайда қыздармен танысу үшін олардың ұялы телефон номері қажет болады. Сіздермен бірге NL Life TV және Jomsky номер алудың 5 оңай жолын көрсетеміз. Ал енді көреміз. Қыздар, Момышұлы қай көшеде екен білесіңдер ме? Білмейсіңдер ме? Активке шығып қоймаз енді салып. Жүріңізші, сонда жүріңізші. Срочно бір звонок жасау керек болды. 778. 1-2. 93-52. Тебе свой номер называй. Да. Я знала. Просто я дала тебе возможность ему позвонить. Что? Слышишь? Да, сюда не идёшь. Сейчас, подожди, извини. Біл пойдем за мной. Рахмет, жас. Есімдеріңіз кім бар? Есімдеріңіз бір сөйін сұрағаным. Кауфат. Кауфат. Нұрке, сіз кә? Махбат. Рахмет, девушка. Спросы у нас полны с кешки хаурласа. Эй, танцы с Джой Дринжин, у нас полны. А ты мил? Динара? А, кешки же хаурласа, мау. А, болт, рахмет, келли. Саламатсыз девушка, бір минут болған уақытыңыз. Мынау NN Life сұлулық салоны ашылуына байланысты бізде 18-20 наурыздың күндері аралығында тегін қызмет көрсету жүріп жатыр да. Маникюр, педикюр, визажистерге. Бізде акция болып отыр, барлығы тегін. Бір күн келіп сіздер бізге жазылсаңыздар, сіздерді өзіміз хабарласып, сіздерді шақырамыз да. Егер жазылам десеңіздер, жазылуға болады. Аты жөндеріңіз кім болады, жазылсақ бола ма? Бізде өзімізге ашылуға акция, енді ашылған қой, адам жиналу үшін аты жөніңіз. Есімдеріңіз жазып алайын. Гузаль. Ау? Гузаль. Гузаль. Аха, сіздің? Саида. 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 Мен есім Жомарт, қуаныштым танысқаныма. Әйел жұмысы. Бізге ер адамдар да келіп, педикюр, маникюр жасата береді. Оқисыздар, жұмыс жасайсыздар? Оқимыз. Сіз қандай косметика қолданасыз мысалы? Avon, Avon. Арқылы. Қанша аралықта осы сағат, қанша уақытта мысалы субботасыз мысалы? Әбеттің кезін азынан кешке дейін ғой. Любой время хабарласса болады, субботасыз деген. Сіз байланыс нөмірді айтып тұрсыз, сіз байланыс нөмірге өзіңіз хабарласамыз. 747. Динара, иә? 708. 47. Сіздің байланыс нөміріңіз? Обязательно бару керек па? Бармай ақ қойса не болады жазылып? Жоқ, ештеңе қылмайды. Просто өзіңіз тегін неден айырылып қаласыз ол кезде? 777. 35-36. Рахмет, девушка. Қайсаңыз? Есімің кім? Есімің кім? Нөмірін жазып бере аласың ба? Нөмірін? Жөне үшін? Ашын же, ұнап қалдым. Жазып бере аласың ба? Жазып қатыда сен. Ооо, сен қаншадасың? Қай жылғысың? 18 да? Какой мен номер бұл? Ооо. Не знаю, кешіз. Жақсы, рахмет. Хабарласам. Білмейді. Қазіргі уақытта білесіз, қазақ қыздарын Қытайға тұрмысқа шығып атқанша, соған сіз қарсысыз ба, әлде қолдайсыз ба? Қарсымын.
қарсыз ба? Мен қазақтың маған номерін жазып бере аласыз ба сіз? Неге сіз? Мен қазақпын ғой, сіз Қытай тұрмысқа шығып жатқандарға қарсы болсаңыз, неге қазақтарға да қарсы боласыз? Жазып берсеңізші. Жоқ, араласып, жақын танысып, дос болып. Міне, жазып берсеңіз өзіңіз. Рахмет. Сәлем қыздар. Сіздерге бір сұрақ қояйын деп едім. Иә, қой. Білесіздер ғой, қазақ қыздары Қытай жігіттеріне тұрмысқа шығып жатқан. Иә. Сіздер соған қарсысыз ба? Конечно. Сіз ойыңыз неге қарсысыз оған? Неге қарсысыз ба? Өйткені қазақтар тек қана қазақтармен ғана. Қазақ жігіттермен ғана тұрмысқа шығу керек, тұрмысқа не алу керек, дұрыс қой ойыңыз сіздің. Бірақ әркімнің ойы әртүрлі ғой. Иә, әркім ойы дұрыс. Ал сіздің ойыңыз тек қана қазақ жігітімен тұрмыс құру дұрыс қой. Иә. Енді мен қазақ жігітімін әрине. Сізбен таныстым деп тұр. Сіз маған нөмірін бересіз ба? Кешіріңіз, мен телефонды ұстамайын деп тұрмын. ВК-да отырамын. ВК-ңызды берсеңіз болады ма? Аты жөніңізді жазып алсам болады ма? Жарайды. Рахмет сізге. Танысқан ба, қуаныштымын. Қазақтың қыздары бар емес пе? Астанада Қытайға жігіттеріне тиіп жатқан есіңізде ма? Иә. Ойларыңыз қалай, бір қарсысыздар ма, қарсы емес пе? Неге қарсымыз? Қазақ жігіттері қалай, не керегі бар? Мен сізді танысқымыз келеді, атыңыз кім? Баян. Баян Нұрдәулет. Бір араласып дос болып тұруға қалай қарайсыздар? Нөмірлеріңізді айта аласыздар ма? Әшейін дос болып тұр, WhatsApp хат жаз. Сөйтсеңізші, бәрі қыздардың бәрі бермейді ма, біреуінен сұрай. Ай. Қазақпен дос қой. Сұ айтсай. Рахмет, өте қуаныш. Нұрдәулет. Баян. Нұрдәулет. Естіңіз ба, қазақтың қыздары Қытайға тұрмысқа шығып жатыр. Қазақтың қыздары Қытайға тұрмысқа шығып жатыр. Естіңіз ба? Соған ойыңыз қалай, қарсысыз ба, қарсы емессіз ба? Қарсы емессіз ба? Неге? Бұзасыз? Мен қазақ қыздарына қайран Ал қыздармен танысудың 5-ші жолында жігітке әдемі түр қажет. Және де қымбат көлік керек. 3-ші көп ақша қажет. Бірақ қыздар сондайға байлы, ақша. Жігіттер көкке тоқ шашпайды. Камераға көтер, камера. Иә, әрине, барлық қыздар ондай емес, көкке топырақ шашпаймыз. Байлықтың арасынан бақыт іздеудің қажеті жоқ. Инстаграм парақшамызға тіркелуді ұмытпаймыз. Иә, сіздермен бірге болған NN Live TV. Каналға жазыламыз, лайк басамыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Уф, біттік па? Шектілік айтып. Айт, айтпа, бәрі болады, тыңдамайды, өздерінше. Ақша.